алапат жоғылар жүзеге асқан құтты өңір, қандай істеде тәуекелінен тамбаған, тәуесінен жаңылмаған, мақсат қойса еңсеріп болмай тынбайтын еңбекқор облыс. Сонысына орай тәуелсіздік алған 30 жылда толағай табыстарымен ел экономикасына мол олжа салды. Тәуелсіздік жылдары өзге өңірлермен бірге Атырау облысы да қарқынды түрде дамып, тіршілікке қуат берер саланың барлығында дерлік биік межені көздеген тың серпіліспен көзге түсті. Облыс экономикасының негізгі тірегі мұнай мен газ. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдары Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсултан Назарбаевтың тікелей қолдауы әрі тыңғылықты бастамасымен аталмыш салаға шетелдіктер тарапынан мол инвестиция құйылды. Бұл үрдіс жалғасын тауып, тәуелсіздік алған 30 жылда аймақтағы бірлескен кәсіпорынға 100 миллиард доллардан аса инвестиция тартылды. Тенгізшевройл бірлескен кәсіпорынын құру туралы тарихи келісімге қол қойылды. Сөйтіп, Каспий теңізіндегі барлау жұмыстары басталды. Бұрын тек құрлықта ғана мұнай өндіріп келген Қазақстан енді су астынан да қаралтын ала бастады. Бүгінде Тенгізшевройл кәсіпорны мұнай-газ саласында республикадағы көшбасшы. Тәуелсіздік алған 30 жылда Атырау тарабындағы теңіз кен орнынан қаралтын алу 30 есеге артып, осы күнге дейін 500 миллион тонна мұнай өндірілді. Я хочу отметить работу компании «Шеврон», которая значительно помогает развивать малый и средний бизнес здесь, в Атырауской области, в Казахстане. Қашаған әлемдегі ең ірі кен орындарының бірі, әрі егемен ел болған жылдары аймақта жүзеге асып, айтарлықтай жеміс берген жобалардың бірі. Әлемде соңғы 40 жылда ашылған 10 әрі кеңіштің бірегейі саналатын Қашаған қазақстандық мұнайшылар үшін алғашқы тың жоба болды. Осы күні онда 16 миллион тонна қаралтын өндірілі. Жалпы Атырау мұнай қоры бойынша еліміздегі жетекші өңір қаралтын өндірісінің 64%-і осы облыстың еншісінде. Тәуелсіздіктің арқасында мемлекетіміз болғаннан кейін, бұл мемлекетіміз дүниеге белгілі болғаннан кейін, беделі жоғары болғаннан кейін біз осындай инвестиция тарта білдік. Бұның барлығы елдің өркендеуіне қызмет істейді, елдің әл-ауқатының жақсылығына қызмет істейді. Жайықтай ұлы өзенге, Каспийдей айдынды теңізге иек артқан Атырау облысы тайдай тулаған балығымен де алдыңғы қатарда. Өңірде балық аулау кәсібімен қатар, оны өңдейтін 18 кәсіпорын жұмыс істеп тұр. Тиісінше балық шаруашылығы облыс қазынасына мұнайдан кейінгі көп түсім беретін сала. Сапалы жол тұрақты экономиканың көрсеткіші санала. Бұл ретте Атырау облысының 30 жылда атқарған шаруасы шаш етектен. Айталық, өңірде осы күнге дейін 2200 шақырымнан астам автокөлік жолы салынып, жөндеуден өткен. Ал 2025 жылға қарай сапалы жолдар үлесі 61%-дан 95%-ға дейін өспек. Тұңғыш президент елбасы Нұрсултан Назарбаевтың мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың қоғамдағы бейбітшілікпен келісімге бастаған сарабдал саясаты мен игі бастамаларының арқасында өзге өңірлер секілді Атырау халқы да берекелі өмір сүріп отыр. еліміз тәуелсіздік алған 30 жыл өңір үшін аса зор жетістіктер кезеңі болды. Өңір басшылығы экономиканы дамытумен қатар, халықтың әл-ауқатын арттыруға да күш жұмсап келеді. Айталық 30 жылда облыста 179 білім беру, 90 денсаулық сақтау, 37 спорт ғимараты, 31 мәдени нысан салынған, 12 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Өңір тұрғындарын орталықтандырылған ауызсумен қамту көрсеткіші 1991-2021 жылдары аралығында 35%-дан 99,13%-ға дейін артқан. Қойнауы қара алтынға толы, Атырау ел дамуына елеулі үлес қосып отырған облыс. Әрине, ең алдымен ол жергілікті халықтың арқасы. Атырау жұрты еңбекқор, білімді, дәстүрді сақтап, тарихын ұмытпайтын ел. Бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасы бойынша Атырау облысында бүгінге шағын және орта бизнес өкілдерінің 1405 жобасы қолдау тапқан. Нәтижесінде 10236 адам тұрақты жұмыспен қамтылып отыр. Президент тапсырмасының аясында үкімет Атырау облысының әлеуметтік-экономикалық дамуын кешен жоспарын бекітті. Бұл кешен жоспарда 15 бағытта 198 іс-шара қаралды. Осы жоспар іске асырылғанда Атыраудың халық көтеріп атқан мәселелері көбін шешіледі. Сондай жоспардамыз. Халқының саны тәуелсіздік жылдары 1,5 есеге артып, 665 мың адамға жеткен Атырау облысы одан кейінде өзінің өркендеу бағытынан айнымақ емес. Ол үшін мемлекет басшысының тапсырмасымен әзірленген 2021-2025 жылдарға арналған әлеуметтік-экономикалық тұрғыда кешенді түрде даму жоспары әлден жүзеге асып жатыр. Яғни өндірісті өлке, қазыналы өңірдегі алдағы ауқымды міндеттер діттеген жеріне жетеріне сенім кәміл. Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы. Қазақстан Республикасының мемлекеттік гимні. Әйелдің әдемілігі сәнді тонда еселене түседі. Атырауда сәнді тондардың жәрменкесі кез келген қара күзен тонына 30%-ға дейін жеңілдіктер. Желтоқсанның 7-сі мен 12-сі аралығында мұнайшы орталық бассейні кіру стадион жағынан несие және пайызсыз бөліп төлеу. Елімізде соңғы уақытта қазақша сөйлейтін өзге ұлт өкілдері айтарлықтай көбейді. Бұл нағыз патриоттардың қазақ жеріне, мемлекеттік тілге деген құрметі. Қазақ тілін білмесем, осы жерде халық сөйлемесе де халық қолдамайды. Қазақ тілін білу керек, Қазақстанда тұрамыз, біздің бұл мемлекеттік тіл. Жайықтың шағасында біз Қазақстан Халқы Ассамблеясының мүшесі, құрмет, бірлік, Ресей Федерациясы достық ордендерінің иегері, Жылой және Махамбет аудандарының құрметті азаматы, танымал кәсіпкер Владимир Розметовпен жүздестік. Жері байдың елі бай дейміз. Жеріміз бай, оны білеміз. Ал еліміз бай ма, қалай ойлайсыз? Енді халқымызды мен өте бай деп айта алмаймын, потому что мен ауылда жүрмін. Халқымыз мені қарап отырады сонда. Біздің елімізді байлығына көтеру үшін елімізді, халқымызды байлығын, ауыл жерде жұмыс жасап жатқан халқымызды жағдайын көтеруіміз керек. Біріншіден. 13 желтоқсан күні сағат 21:05-те Атырау телеарнасының жайықтағы жүздесу хабарынан көріңіздер. Бесінші тұғы. Ұлттық мәдениет халықтың рухани тірегі. Жаһандық бәсекеге қабілетті болу үшін бірегей ұлттық мінез, асқақ рух керек. Сол үшін мәдениетімізді зерделеп, өзге жұртқа насихаттай білген абзал. Нұрсултан Назарбаев, елдіктің 7 тұғыры. Естік деген ұлы ұғым ұлт жадында жаңғырды. Соңғы ғасырларда есеміз кетіп, еңсеміз езілген күрделі кезеңдер тарлан тарихының қойнауында қалды. Ата-бабалар аңсаған арман, азаттыққа қол жеткіздік. Ұлық ұлыстарымыз салтанат құрған алтын дәуір тәуелсіздікпен бірге қайта оралып, тарихи сана сілкінді. Әлбетте, елдіктің 30 жылы оңайшылықпен өткен жоқ. Іргесі берік, бірлігі бекем, мемлекет құру үлкен қазір қайратпен күш-қуатты қажет етті. Тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Абишұлы Назарбаевтың тәуелсіздікті жариялау оңай емес, оны бүкіл әлемге мойындату одан да қиын деген болатын. Тәуелсіздіктің 30 жылы халқымыздың қуатты мемлекет құру жолындағы құдіретті жасампаздығын танытты. Көреген көшбасшымыз Қазақстанды қысқа уақытта қабырғалы елге айналдырды. 30 жылда ордалы мемлекет, қуатты қоғам құрдық. Әлемге елдік пен өрліктің озық үлгісін көрсеттік. Сарабдал саясаттың арқасында халықаралық қауымдастықта қадіріміз артты. Осы жылдар ішінде төрт қолымызды түгендеп, шекарамызды шегендедік. Талантты жастарға әлемдің өздік елдерінде білім алып, болашағын жарқын болуына жағдай жасалды. Еңселі елордамыз Алаш баласын мақтаны ғана емес, жаһан жұртында келелі кеңес өткізетін құтты мекеніне айналды. Тұтас түркін қасиетті қара шаңырағы Түркістан қайта түлеп тағылымды тарихымыз түгенделуде. Қазіргідей алмағайып заманда Қазақстан әлемнің тұрақтылығы мен қауіпсіздігі үшін қарымды үлес қосуда. Мұның барлығы тәуелсіздіктің теңдессіз тартуы 30 жылда тасқа түскен тағылымды тарихымыз. Уважаемые участники торжественного собрания, за прошедшие 30 лет Казахстан прошел большой путь становления и развития, на у других государств уходили столетия. С первого дня независимости перед молодым государством стояли задачи по формированию институтов государственности, международному признанию, закреплению государственных границ, сохранению мира и согласия в многонациональной республике, построению новой экономики. Казахстан избрал демократию как модель политического устройства. Создана политическая система с разделением исполнительной, законодательной и судебной властей. Официально закреплены границы, при этом сохранены дружеские отношения со всеми соседними государствами. Безопасность страны обеспечена сбалансированной внешней политикой. Страна стала признанным членом международного сообщества. Отказ от ядерного оружия продемонстрировал приверженность Казахстана миролюбивой международной политике. В стране создан уникальный институт – Ассамблея народа Казахстана, ставшая ключевым элементом государственной модели межэтнического согласия, согласно мощным стабилизирующим факторам в обществе. Первые месяцы после обретения страной независимости был взят курс на построение рыночной экономики, и в 1993 году у страны появилась собственная валюта тенге. Одним из ключевых факторов развития независимого Казахстана стали иностранные инвестиции. Стоит отметить, что первые крупные иностранные инвестиции в Казахстан начались с тенгизского месторождения. Сегодня казахстанская экономика стала одной из самых привлекательных для зарубежного капитала. Все успехи и достижения независимого Казахстана тесно связаны с именем первого президента елбасы Нұрсултана Абишевича Назарбаева и стали возможны благодаря упорному и кропотливому труду казахстанцев, миру и согласию в обществе. Құрметті шараға қатысушылар, тау елісінің арқасында Атырау облысында бұрын соңды болмаған жетістіктерге қол жеткізді. Халықтың тұрмыс сапасын жақсарту ең басты міндетіміз болды. Егемендік жылдары өңірдегі жұмыссыздық деңгейі 15,5%-тен 4,9%-ке дейін төмендеді. 1994 жылы өңірде белсенді жұмыс күші 75.000 адам болса, биыл 334.000-ға дейін жетті. Жұмыспен қамтылғандар саны 2 есеге жуық артып 318.000 адамды құрап отыр. Тәуелсіздік жылдары облыста 256.000-нан астам жұмыс орны ашылды, 155.000 тұрақты жұмыс орны. Егемен ел болғалы бері халықты газ, ауыз сумен және электр желілермен қамтуға қатысты ауқымды жобалар іске асырылды. 30 жылда облыс аумағында 3900 шақырым газ желісі салынды. Осылайша өңір тұрғындарымыздың табиғи газбен қамтылу деңгейі 12%-тен 99,7%-ке дейін ұлғайды. 2,5 мыңдай шақырым ауыз су желісі тартылып, орталықтандырылған ауыз сумен қамту көрсеткіші 35%-тен 99%-ке дейін артты. Қазір облысымыз өмір сапасын осындай маңызды көрсеткіштер бойынша еліміздің көшбасшысы. Тәуелсіздік алғаннан бері өңірде 100.000-нан астам отбасы баспаналы болды. 12 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Ал жалпы тұрғын үй 14 миллион шаршы метрден асты. 30 жылда тұрғын үй құрылысына 640 миллиард теңгеден астам инвестиция құйылды. Көлік коммуникация кешенінің маңызды салаларының бірі автокөлік жолдары да жыл санап жанарып, жаңғыртылып келеді. 30 жыл ішінде өңірде 2200 шақырымнан астам автокөлік жолы салынып, жөндеуден өтті. Соның арқасында облыстық және аудандық маңызы бар автомобиль жолдарының жақсы және қанағаттанарлық жағдайы 24%-тен 66%-ке дейін көтерілді. Елдің ертеңі, ұлттың болашағы білім беру саласын дамытуда айрықша назарда. 90 жылдардағы оңтайландырудан кейін 80 балабақша ғана қалған болса, қазір мектепке дейін білім беру ұйымдарының саны 331-ге дейін жетті. Бүгінде балаларды мектепке дейінгі тәрбиемен қамту көрсеткіші 100%-ті құрайды. 30 жылда облыс бойынша 65 денсаулық сақтау ғимараты қолданысқа берілді. Аудандардың барлығында жаңа емханалар бой көтерді. Денсаулық сақтау саласы 100%-ке цифрландырылып, өңірдің медициналық ұйымдарында жаңа технологиялар енгізілуде. Қазір облыстың медициналық техникалармен жабдықтау көрсеткіші 91%-ке жетті. Денсаулық саласында ел көлемінде, өңір деңгейінде істелген нақты жұмыстардың арқасында тұрғындар өмірінің орташа көрсеткіші 65-тен 71 жасқа дейін жетті. Қазақстан әлемдік додаларда табыстарға қол жеткізуіне мұнайлы өңір спортшыларында өз үлестерін қосып отырғаны зор мәртебе. Күні кеше ғана тарихта тұңғыш рет Атырау облысының 3 бірдей спортшысы Токиодағы паралимпиада ойындарында күміс жүлдеге ие болды. Ануар Сариев, Дәулет Теміржан және Зарина Байбатинның есімі ел спортының тарихына алтын әріптермен жазылды. Тәуелсіз жылдары өңірімізде 37 спорттық кешені, 477 алаң, 280 спорттық зал ашылды. Олардың арасында мұз айдыны, әлемдік стандартқа сай теннис орталығы және жүзу бассейні сынды маңызды нысандар бар. Қазір облыс халқының 36%, яғни 241 мың адам спортпен тұрақты түрде шұғылданады. Тәуелсіздік алғалы ұлттық тарихты түгендеуге ерекше көңіл бөлініп келеді. Облысымызда тұңғыш президентіміздің бастамасымен жүзеге асырылған мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде ауқымды жұмыстар істелді. Аралтөбеден алтын адамның, Қызылға ауданынан алтын әйел жәдігерін табылу да ел руханиятында елеулі жаңалық болды. Осы жылдың қазан айында Атырау қаласында ұлттық ұлыс Алтын Орда халықаралық ғылыми практикалық конференция өтті. Алқалы жиында әлемдік және отандық ғалымдар жошы ұлысын және хан ордалы сарайшықтың түрк әлемінің тарихындағы мән-маңызын атап көрсетті. Сондай-ақ, биыл мемлекет басшысының тапсырмасы аясында сарайшықта сапар орталығына құрылыс басталды. Оны 2022 жылдың айына дейін жоспарлы түрде аяқтаймыз деп күтудеміз. Құрметті атыраулықтар, қадірменді жиынға қатысушылар, егемендік алуымызбен елдіктің алтын дәуірі басталды. Осы кезінде талай тарихи белесті бағындырдық. Оған әр аймақтың қосқан өзіндік үлесі зор. Соның ішінде Атырау облысының орны ерекше екен мақтаныспен айтамыз. Мұны елбасы Нұрсұлтан Абишұлының Атырау Қазақстанның өз тәуелсіздігін алғаннан бері қалай дамығанның символы болып саналады деген сөзі қуаттай түсуде. 30 жылда ордалы елге айналған Қазақстанның мақсаты айқын, бағдары анық. Мәңгілік ел болуға көш түскен мемлекеттің келешегі кемел, болашағы жарқын. Татулықпен бірлікті той еткен тәуелсіз еліміздің жетістіктері, елбасының идея мен бастамалары мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың басшылығымен табысты жалғасын табуда. Президентіміз біз халқымыздың тәуелсіздік жолындағы сан ғасырлық арман тілегіне қол жеткізген ұрпақпыз. Тәуелсіздігімізге 30 жыл болады. Бұл мерейлі дата. Егемен еліміз үшін аса маңызды меже. Бұл жаңа тарихи кезеңнің басы деген болатын. Бар игіліктің бастау бұлағы тәуелсіздігіміз мәңгі болсын. Мерекеміз құтты болсын, ағайын. Құрметті шараға қатысушылар, енді сөзді бүгінгі салтанатқа Нұрсұлтан қаласынан арнайы келген мәртебелі мейманымызға бергелі тұрмын. Ендеше мінберге Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы Қырымбек Қошербаевты шақыруға рұқсат етіңіздер. Елеулі, қош келдіңіз, сөз тізгіні өзіңізде. Қадірлі қауым, сіздерді ұлық мереке тәуелсіздік күнімен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Азаттық деген асыл сөз. Бұл егеулі найза қолға алып, енкі-енкі жер шалып, ұлтарақтай жер үшін, арнада ұйыған ел үшін ат үстінен түспеген батыр бабалардан қалған жәдігер ұғым. Біз еркіндікке қолы жеткен, арман мұраты тең өрілген дана халықпыз. Біз тайғазаны ортаймаған қазақ деген байтақ елміз. Міне сол бақыт түндігін ашқан тәуелсіздік бүгінде құт берекеге айналды. Біз бүгін осы құбылысты ерекше сезініп тұрмыз. Біз ынтымақты, ұран, татулықты туып өткен бейбіт халықпыз. Бүгінгі мемлекетіміздің қарқынды дамуы тұрақты саясат пен ішкі бірліктің арқасы. Ұлттық қасиетіміз бен ұлттық құндылықтарымызды ұлықтай білгеніміздің жемісі. Сондықтан бірлігіміз бекем, тірлігіміз тиянақты, болғанда ғана тәуелсіздіктің туы мәңгі желбіретін естен шығармағанымыз абзал. 30 жылда қазақ халқы асқанына жетіп аңсағанын көрді. Тәуелсіздік ұлттық намысымызды оятты. Тәуелсіздік қазақты әлемге азаттық сүйгіш, рухы биік, намысы берік халық ретінде танытты. Ата-бабамыз ғасырлар бойы армандай өткен егемен ел болу мәртебесін көріп, бүгінгі ұрпаққа бұйырған зор бақыт. Осыдан 30 жыл бұрын Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсултан Назарбаев Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі туралы конституциялық заңға қол қойды. Бұл тамырын тереңнен тартқан қазақ елінің бай тарихындағы ең басты оқиға болды. Біз осылайша ұлт мұраты тәуелсіздікке қол жеткіздік. Осы жылдар аралығында елдік дәстүрмен, мемлекеттік мәдениетті, рухы биік руханият пен қажырлы еңбек үлгісін қалыптастырдық. Төрткіл дүниені ат тұяғымен дүбірлеткен даңқты бабаларымыздың мәңгілік ел мұратын жаңғырттық, ұрпақтар сабақтастығын қайта жалғадық. Туған халқының сенімін арқалаған елбасы мен Қазақстан егіз ұғымға айналды. Нұрсұлтан Әбішұлының болашақты болжап, келешекті көре білген көреген саясаттың арқасында тәуелсіздікпен бірге қоғамның тұтастай жаңаша ойлау жүйесі қалыптасты. Тәуелсіз Қазақстанның туын тіктеп, шекарасын шегендеп, әлемдік аренада өз орнын ойып тұрып алуына тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ерен еңбек сіңірді. Талай сындарлы сәтте елімізді заманның дауылы мен жауынына ұрындырмай аман алып шықты. Ал мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев елбасы қалыптастырған даңғыл жолды сабақтастық, әділет, өрлеу принциптерімен лайықты жалғастырып келеді. Халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын іске асырып, еліміздің одан әрі дамуын қамтамасыз етіп келеді. Осылайша біз ғасырға пара-пар қысқа мерзімде жасампазды жолына түсе білдік. Тәуелсіздік жылдары еліміздің шекарасы бекемделді. Қазақстан қарулы күштерінің қорғаныс қабілеті нығайды. Әлемнің 138 елімен дипломатиялық қарым-қатынас орнаттық. Біріккен осы жылдар ішінде еліміздің ішкі жалпы өнімі 17 есе өсті. Біріккен ұлттар ұйымы, ЮНЕСКО, Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы сияқты ірі халықаралық ұйымдарға мүше болып, төрелік айтып, төріне шықтық. Мемлекетіміз әлем халықтары алдында зор беделге ие болды. Тәуелсіздік таңымен өмірге келген мәдени мұра мемлекетте бағдарламасы да өз жемісін берді. Мол мұрамызды қайта түлеттік. Осы жылдары сонау қиын-қыстау кезеңде ел мен жерінен еріксіз кетуге мәжбүр болған 1 миллионнан астам ағайындар аңсаған атажұртқа қайта оралды. Еліміздегі өзара келісім мен бірлік түрлі этнос өкілдерінің тату-тәтті өмір сүруіне жол ашты. Тәуелсіздіктің арқасында тұралаған өндіріс орындары мен ауылды мәдениет пен білім беру ісін жаңаша ұлттық сипатта қайта жаңғырттық. Нарықтық қатынастарға көшу адам психологиясын өзгеше өмір сүруге үйретті. Соның нәтижесінде Қазақстан үлкен жетістіктерге жете білді. Тәуелсіздікпен өткен 30 жыл Қазақстанның жаңа келбетін қалыптастырды. Осы 30 жылда мемлекет жаңғырып, ұлт қайта түледі. Тәуелсіз жылдары бой көтерген ғажайып елорда отанымыздың жүрегіне, тәуелсіздігіміздің тірегіне айналды. Халқымыз мақтан ететін еліміздің барлық өңірлерінде де ұлан-ғайыр жасампаздық істері атқарылды. Мұны өзі біздің қуатты ел екенімізді паш етті. Сіздердің облыстарыңыз ақындар мен батырлардың елі, қазақ мұнайының астанасы, Атырау аймағы да басқа өңірлер сияқты ел экономикасының дамуына өзінің үлесін қосып келеді. Атап айтар болсақ, Атырау облысында еліміздегі мұнайдың 54%, жанар-жағармай өндірісінің 30%, табиғи газдың 44% өндіріледі. Теңіз және Қашаған кен орындарын игеру, Каспий құбыр консорциумының құрылысы еліміздің экономикасына соны серпін берді. Бүгінде Атырау облысының республиканы индустриалды көшбасшысы деп айтуға толық негіз бар. индустрияландыру бағдарламасы іске асқан жылдары 13-20 жылдарды. Облыста жалпы құны 743 миллиард теңгені құрайтын 60 жоба іске асты, нәтижесінде 4000 тұрақты жұмыс орны ашылды. Аймақтың әлеуметтік саласында оң өзгерістер жасалып, инфрақұрылымы жақсарды. Азаматтардың орташа өмір сүруі жасы 66-дан 70,5 мыңға дейін ұлғайды. Осы 30 жыл ішінде облыста 12 миллион шаршы метр тұрғын үй салынды. Сондай-ақ жаңа баяндамасында әкімнің айтылып кеткендей, 179 білім беру, 90 денсаулық сақтау, 37 спорттық, 31 мәдени нысан елдің игілігіне берілді. Тәуелсіздік жылдарында өңірде 2000 шақырым автомобиль жол жөнделіп, қайта салынды, жөнделіп. Аймақ толықтай газбен қамтамасыз етілді, әр үйге таза ауыз су жеткізілді. Дегенмен, аймақ тұрғындарының өмір сүру жағдайын жақсарту үшін экология мәселесін шешу керек. Бұдан бөлек апатты және үш ауысымдағы мектептердің проблемасын реттеуде күн тәртібінде тұр. Әлеуметтік мәселелерде әлде де айналысатын жағдай бар. Аймақтағы ауылдардың интернетпен қамтылуында назар аударған жөн. Құрметті қауым, бүгінгі ұрпақ тәуелсіздік киесін қастерлеп, мәртебемізді асқақтатқан азаттықтың қадірін бағалай білуге, сол арқылы ұлтпен тарих алдындағы жауапкершілігі жете сезінуі тиіс. Біздің алдымызда тәуелсіздік сыйлаған даңғыл жол жатыр. Сол жолда жаңа суларды бағындыру міндеті тұр. Тағдыры ортақ тұтас халқымыздың татулығын сақтау біздің басты мақсатымыз. Хакім Абай бекер айтпаған екен: біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос. Ел болу деген, дос болу деген, барлық қазақ бірін-бірі түсінуге ұмтылу. Бірлікте болу дегеніміз бірдей пайдалы істі ойлау. Қол ұстасып қатар тұрсақ қана ақиқатты анықтай аламыз. Бірімізді біріміз теріске шығарғанның зиян екенін білетін кезге жеттік. Бас біріктіру ғана жасампаздыққа бастайтын ұлы күш екенін парықтайтын уақыт та келді. Өз бармағымызды өзіміз тістегеннен Құдай сақтағай. Оң солымызды танып отырып, опық жегеннен асқан азап жоқ. Біз халық ретінде мықты болуымыз керек. Қайтсең күшті боласың, қайтсең ауыз салдырмайсың. Бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарғанда ғана мықты боламыз. Бір болу ардың іс екенін айтқанның артықтығы жоқ деп білемін. Мемлекет пен халық бір болғанда ғана жасампаздыққа жете аламыз. Болатын елдің балдары бірін-бірі батыр дейді. Қазақ бірінің кемтігін бірі толтырғанда ғана ұлы күшке айналады. Қазақ бірінде жоқты бірінде бармен ұштастырылғанда ғана айтулы елге ат бұрады. Қазақ бағзы бауырмалдығына салып, бірінен кемшілігін бірі көтер алғанда ғана бірліктің базарында жүр алады. Тіл табысып жүргеннен асқан тірлік жоқ. Әр несіге байыппен қарап, алдымызды ойлап, абай тірлік жасауды үйренсек қана болашағымыз жарқын болады деп ойлаймыз. Осы жолда баршаңызға абырой тілеймін. Тойымыз тойға ұлассын, тәуелсіздігіміз тұғырлы, мемлекетіміз ғұмырлы болсын. Ардақты ағайын. Қадірлі салтанатты шараға қатысушылар, ұлысымыз үшін ұлық, мемлекетіміз үшін мәртебелі мереке тәуелсіздіктің 30 жылдық қарсаңында Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев еліміздің қоғамдық саяси, әлеуметтік, экономикалық дамуына ерекше үлес қосып жүрген бір топ азаматтарды мемлекеттік наградалармен марапаттады. Олардың қатарында Атырау аймағының да тұрғындары бар. Олай болса, еліміздің өсіп өркендеуіне еңбек сіңірген азаматтарды марапаттауға рұқсат етіңіздер. Мемлекет басшысының жарлығы жариялансын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың 2021 жылғы 2 желтоқсандағы нөмірі 700-ші Қазақстан Республикасының мемлекеттік наградаларымен наградтау туралы жарлығына сәйкес мемлекеттік және қоғамдық қызметтегі сіңірген еңбегі елдің әлеуметтік экономикалық және мәдени дамуына, халықтар арасындағы достық пен ынтымақтастықты нығайтуға қосқан елеулі үлесі үшін наградталсын. 2-ші дәрежелі Барыс орденімен Жұмағұлов Төкен Танаұлы, Концерт Рейс Групп, Заңды тұлғалар бірлестігінің директорлар кеңесінің төрағасы. Жұмағұлов Төкен Танаұлы, құттықтаймыз, қошеметтеріңіз ағайын. Марапатымыз құтты болсын. Құрмет, қошемет көрсетіп қояйық. Парасат орденімен Жұмағұлов Бауыржан Тұрсынұлы марапатталады. Атырау облыстық сотының төрағасы. Қошербек Қошербаев. Марапат иелерін құрметтеріңізбен сахна төріне шақырамыз. Құтты болсын. Құттықтаймыз. Парасат орденімен Нәутиев Әлбек Ибатоллаұлы марапатталады. Атырау облыстық мәслихатының хатшысы. Нәутиев Әлбек Ибатоллаұлы марапатталады. Қошеметтеріңіз парасат орденімен. Мемлекеттік наградаңыз құтты болсын. Құрмет орденімен Айманакумов Азамат Мақсотұлы марапатталады. Атырау облыстық аумақтық сайлау комиссиясының төрағасы. Қошеметтеріңіз. Құрмет орденінің иегерлеріне құрмет білдіре отырайық. Марапаттарыңыз құтты болсын. Арыстан Қадыржан Бақтығалиұлы, еңбек ардагері, құрмет орденімен марапатталады. Арыстан Қадыржан Бақтығалиұлы, қошеметтеріңіз, құттықтаймыз. Дәл осы құрмет орденімен Ахметжанов Мирам Сапилы марапатталады. Еңбек ардагері Атырау қаласы. Қошеметпен қарсылайықшы. Құттықтаймыз. Ғұмаров Жолдас Сөсекешұлы, Мөлдіргөз қоғамдық бірлестігінің төрағасы, Атырау қаласы. Құрмет ордені табысталады. Ғұмаров Жолдас Өсекешұлы, қошемет құрмет көрсетіп қойып ағамызға. Еңбегіңіз жана берсін, марапатыңыз құтты болсын. Құрмет орденімен Зубариев Зелимхан Астабариевич марапатталады. Еңбек ардагері Атырау облысының Исатай ауданы. Қошеметтеріңіз. Құрмет орденінің иегерлері. Қошеметтеп, құрметтеп отырайық, мемлекеттік награда иегерлеріне ыстық ықыластарыңыз болсын. Ваши бурные овации, друзья! Поздравляем! Сидоров Михаил Яковлевич, Атырау облысы Суарнасы, әкімшілігі басқару персоналының бас техникалық жетекшісі. Қошеметтеріңіз. Добро пожаловать! Поздравляем вас! Құрмет орденімен Шавалиев Мұрат Харисұлы марапатталады. Атырау қаласының еңбек ардагері. Барша марапат иелерін шын жүректен құттықтаймыз. Ұлттың ұлық мерекесінде мемлекеттік марапат иелеріне құрмет білдіріп отырайық. Бұл ортақ жеңіс. Марапаттарыңыз құтты болсын. Еңбектеріңіз жана берсін. Келесі 3-ші дәрежелі еңбек даңқы орденімен Аманғалиев Капар Қабдырдыренұлы марапатталады. Қазтех мұнай-сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, дастур оқымаларды күрделі жөндеу учаскесінің шебері. Қошеметтеріңіз, Атырау облысы. Үшінші дәрежелі еңбек даңқы орденімен Ильясов Еламан Қауанұлы марапатталады. Атырау жылу жүйелері акционерлік қоғамы, жылу инспекциясының және режимдерді реттеу қызметінің аға инженері. Атырау қаласы. Қошеметтеріңіз, аплодисменты, дорогие гости. Еңбек даңқы орденімен Есенғалиев Сергей Ермегұлы марапатталады. Қазақ Телеком акционерлік қоғамы филиалы, Атырау техникалық телекоммуникация торабы, Исатай желілік техникалық учаскесі, электр байланысы желілік құрылыстарының 6-шы разрядты электр монтері. Қошеметтеріңіз, құттықтаймыз. 3-ші дәрежелі еңбек даңқы орденімен Есқалиев Рахмет марапатталады. Атырау жылу жүйелері акционерлік қоғамы, электргазбен дәнекерлеушісі. Атырау қаласы. Мінекей 3-ші дәрежелі еңбек даңқы орденінің иегерлеріне туғыл шапалақ. Қошеметтеріңіз, құттықтаймыз. Келесі ерен еңбегі үшін медалімен Әбежан Нұрғайша Халидоллағызы марапатталады. Исатай ауданы әкімінің орынбасары, Атырау облысы. Ваши бурные аплодисменты, друзья. ерен еңбегі үшін медалімен Бахриденов Карим Бахриденұлы марапатталады. Еңбек ардагері Атырау қаласы. Бахриденов Карим Бахриденұлы, қошеметтеріңіз ерен еңбегі үшін медалімен құттықтаймыз. Дәлі осы медальмен Балжығытып Сейжан Қапанұлы марапатталады. Достан ата шаурава қожалығы жетекшісі Атырау облысының Жылыой ауданынан. Қошеметтеріңіз. Балжығытып Сейжан Қапанұлы, қошеметтеріңіз болсын. Ерен еңбегі үшін медальдің иегері. Бердіғожин Лесқали Базарғалиұлы, Халел Досмұхамедов атындағы Атырау университеті, Қазақстан және дүниежүзі тарих кафедрасының меңгерушісі. Қошемет, құрмет білдіріп отырайық, ардақты атыраулықтар. Дәл осы медальмен Ерманов Ақтұрлан Ертұрұлы марапатталады. Махамбет ауданы Ақжайық ауылдық округінің әкімі. Қошеметтеріңіз. Марапатыңыз құтты болсын. Есенова Елена Жоламанқызы марапатталады. Казахстан Petrochemical Industries жауапкершілігі шектеулі серіктестігі технология департаментінің инженері Атырау қаласы. Құттықтаймыз. Дәл осындай марапатпен Жаңабаева Жанар Аманғалиқызы марапатталады. Қызылқоға аудандығы ауруханасының кардиолог дәрігері. Құрмет білдіріп отырайық, марапатыңыз құтты болсын. Жоламанов Ерғазы Оспанұлы марапатталады. Еңбек ардагері Атырау облысының Мақат ауданынан. Қошеметпен қарсылайық. Зор ықыласпен марапат иелерін сахна төріне шақырамыз. Мемлекеттік марапатыңыз құтты болсын. Имашев Хизатолла, Халел Досмұхамедов атындағы Атырау университеті физика және техникалық пәндер кафедрасының профессоры. Қошеметтеріңіз ағайын, мінекей мерекелік марапат, награда, құтты болсын. Қабдығалиева Маржаны сатып алды қызы, Атырау қалалық орталықтандырылған кітапханалары жүйесі ақпараттық библиографиялық қамту бөлімінің кітапханашысы. Қошеметтеріңіз, құттықтаймыз сізді. Неке түрлі сала мамандары, құрмет қошемет көрсетіп қойайық ағайын. Дәл осы мәртебелі марапатпен Мұхамбетқалиева Айгүл Құбаш қызы марапатталады. Атырау қаласы әкім аппараты ұйымдастыру бөлімінің басшысы. Наградаңыз құтты болсын, еңбегіңіз жана берсін. Дәл осы марапатпен Нұрхиева Құндыз Қайыржан қызы марапатталады. Атырау қалалық жұмыспен қамту, әлеуметтік бағдарламалар және азаматтық қала актілерін тіркеу бөлімі әлеуметтік қызметкері. Қошеметтеріңіз. Өмірзақ Мәлік Ұлықпанұлы, Недра ғылыми зерттеу және жобалау орталығы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры. Атырау қаласы, құрметпен сахна төріне шақырамыз, марапатыңыз құтты болсын. Өмірзақ Мәлік Ұлықпанұлы, қошеметтеріңіз, құттықтаймыз сізді. Дәл осы марапатпен Салахаденов Қайрат Шаменұлы марапатталады. Уэс Дала жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры. Атырау облысының Махамбет ауданы. Қошемет көрсетіп қояйықшы, құттықтаймыз. Құтты болсын. Салахаденов Қайрат Шаменұлы марапатталады. Қошеметпен қарсылайық, Уэс Дала жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры. Махамбет ауданынан. Қошеметтеріңіз. Темірғалиев Сайлаубек Кенжебайұлы, Қазсушар Атырау филиалы Қызылқоға өндірістік учаскісінің бастығы. Темірғалиев Сайлаубек Кенжебайұлы, қошеметтеріңіз, құттықтаймыз. Тәжібаев Руслан Үсенғалиұлы марапатталады. Атырау жарық акционерлік қоғамы қалалық электр желілерінің әуе электр желілерінің аға шебері. Атырау қаласынан қошеметтеріңіз. Құрмет білдіріп отырайық марапат иелеріне. Мәртебелі мерекедегі наградаларыңыз құтты болсын. Дәл осындай марапатпен Түлеева Фатима Набидоллақызы марапатталады. Фатима Групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің құрылтайшысы, директоры. Атырау қаласы. Құттықтаймыз. Ендігі кезекте шапағат медалімен Зайтова Гүлмира Бақытжанқызы марапатталады. Индер аудандық ауруханасы директордың емдеусі жөндегі орынбасары Атырау облысы. Қошеметтеріңіз. Под ваши бурные овации, друзья. Дәл осындай құрмет қошеметтеріңізбен келесі шапағат медалінің иегерін ортаға шақырамыз. Қарақұлова Гүлнара Тілектес қызы, Жылой аудандық орталық ауруханасы, Жаңа Қаратон жалпы тәжірибелі дәрігері, Атырау облысы, Жылой ауданы. Қошеметтеріңіз болсын, ақ қалаптан залдандарға. Шапағат медалімен Өмірәлиева Сабура Отарғызы марапатталады. Өмірлік қиын жағдайда қалған адамдарды қайта әлеуметтендіруге арналған орталық мейірбекесі Атырау қаласынан. Қошеметтеріңіз. Шапағат медалінің иегерлеріне қошеметтеріңіз болсын. Марапаттарыңызбен тағы да құттықтай отырып, келесі шапағат медалінің иегерін құрметтеріңізбен ортаға шақырамыз. Сүлейменов Олжас Серікбайұлы, Тәуелсіздік қырандары қоғамдық қорының атқарушы директоры. Неге жастарымызда бар, құрмет, қошемет көрсетіп қояйық. Құттықтаймыз, марапаттарыңыз құтты болсын. Барша шапағат медалінің иегерлерін шын жүректен тағы да құттықтаймыз. Марапаттау рәсімін жалғастырамыз. Қазақстан Республикасының құрмет грамотасымен Ғабдулина Бейбіт Оразқызы марапатталады. Сев Каспи Фиш жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Шортанбай балық зауытының мастер технологы, Атырау облысының Құрманғазы ауданы. Аплодисменты, дорогие гости! Поздравляем вас! Құрмет грамотасымен Жалиев Айтқали Қарағойшулы марапатталады. Алтын ана шаруа қожалығының төрағасы, Атырау облысының Индер ауданынан. Қошеметтеріңіз, мемлекеттік наградаңыз құтты болсын. Қазақстан Республикасының құрмет грамотасымен Ибішева Ақмарал Ғатауқызы марапатталады. Атырау облысы әкім аппараты басшысының орынбасары. Ибішева Ақмарал Ғатауқызы, құттықтаймыз. Дәл осы құрмет грамотасымен Исмағұлов Яков марапатталады. Еңбек ардагері Атырау облысының Құрманғазы ауданынан. Сіздерді қошеметтеріңізбен шақырайық марапат иесін сахна төріне. Марапатыңыз құтты болсын. Еңбек ардагеріне қошеметтеріңіз ағайын. Құттықтаймыз сізді. Мұқатаева Гүлжан Қадыржан қызы, Алмас Семсер жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры. Қошеметтеріңіз болсын ардақты ағайын, марапат иелеріне құрмет білдіріп отырайық. Еліміздің ең ұлық мерекесінде мәртебелі марапатқа ие болған жерлестерімізді тағы да құттықтаймыз. Құрмет грамотасымен Мұхамбетқалиев Ризабек Бекетұлы марапатталады. Спецавтобаза жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің автокөлік жүргізушісі Атырау қаласынан. Қошеметтеріңіз. Құттықтаймыз. Құтты болсын. Келесі марапат иесінде осынау құрметтеріңізбен сахна төріне шақырамыз. Нұрғалиев Талғат Балментайұлы, Ембі мұнайгаз акционерлік қоғамы, Жылой мұнайгаз мұнай өндіру басқармасы, Прорвадағы ұңғыларды жерасты жөндеу цехының 6-шы дәрежелі ұңғыларды жерасты жөндеу операторы. Қошеметтеріңіз болсын, марапат құтты болсын. Дәл осы марапатпен Рахман Айбат Жүсібәліұлы марапатталады. Атырау облысы спорттық және дәстүрлік каратеді федерациясы мен Қазақстан Республикасының Муайтай федерациясы облыстық филиалының вице-президенті. Қошеметтеріңіз. Ваши бурные аплодисменты, друзья. Қазақстан Республикасының құрмет грамотасымен Садықова Елмира Төлегенқызы марапатталады. Мектеп мұғалімі. Жылой ауданынан жеткен ұстазға да қошеметтеріңіз болсын. Марапатыңыз құтты болсын. Аманжанұлы марапатталады. Сазан құрақ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бас директорының орынбасары, Атырау облысы. Қошеметтерің. Марапатыңыз құтты болсын. Дәл осындай марапатпен. Тарихов Ерлан Тасқайырұлы марапатталады. Құрманғазы қайырымдылық тобының жетекшісі. Атырау облысы Құрманғазы ауданы. Тарихов Ерлан Тасқайырұлы, қошеметтеріңіз, құттықтаймыз. Шалабаева Нәсіп Қысметоллағызы марапатталады. Прикаспийская коммуна газетінің бас редакторы, Атырау облысы. Қазақстан Республикасының құрмет грамотасымен Ізбасаров Шалқарбай Сайлаубайұлы марапатталады. Қызылқоға ауданы. Дәл осындай марапатпен Юсупов Батырбек Данбасұлы марапатталады. Тәлімгер қоғамдық бірлестігінің төрағасы, Атырау қаласы. Қошемет құрметпен сахна төріне шақырамыз. Марапатыңыз құтты осынаға. Қошеметтеріңіз ғайын барша награда елерін шын жүректен құттықтаймыз. Бір құрмет қошемет көрсетіп қояйық шағайын. Емектерін жана берсін. Ал енді наградталушылар атынан сөз. Ерен еңбек үшін медалінің егері, Қазақстан журналистері одағының мүшесі, Қазақ радиосының ардагері Бакреденов Карим Бахреденұлына жолданады. Аса құрметті Қырымбек Елеуұлы, Махамбет Жолдасқалиұлы және бүгінгі салтанатты жиынға қатысып отырған Атырау облысының тұрғындарын баршаңызды бүгінгі тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған мерекемен құттықтаймын. Президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлының арнайы тапсырмасыменен елімізге келіп, мынау тәуелсіздіктің алғашқы күндерінен бастап елге елеулі еңбек еткен азаматтарды марапаттауға келген қадамыңызға гүл бітсін. Әр уақытта да осындай үлкен миссиямен келе беріңіз Атырау өңіріне. Мынау 30 жыл бойы еңбек етіп тер төккен, ел экономикасына ерекше үлесін қосқан өзімнің әріптестерімнің атынан баршаңызға мыңда бір рахмет айтып алғысымызды білдіреміз. Солардың бірі менмін. Тәуелсіздіктің алғашқы күндерінен бастап шартарапқа шүйіншілеп, тәуелсіздігімізді жариялап, Қазақ радиосының эфирінен жақсы жаңалықтарымды таратқан Қазақ радиосының меншікті тілшісі. Облыстық радиода, республикалық радиода және бүкіл дүниежүзілік радионың тілшісі болдым. Біздің облысымызға ат басын тіреген арнайы келген тұңғыш президентіміз Нұрсултан Назарбаевтың жанында ылғи қасында жүріп, жеті рет сұхбат алғанымды мақтан етем. Осы елеулі азғантай еңбегімді елеп, ескеріп, үкімет наградасына ұсынып атқан облыс әкімшілігіне мыңда бір рахмет. Шексіз алғысымды білдірем. Көп жыл, яғни 42 жыл осы радио саласының тілшісі болып еңбек еттім. Мынау халқымыздың, еліміздің арасындағы барлық жаңалықты жарға құлағымыз жарға тигізбей жеткізіп, үнемі халыққа, елге жүгіріп жүріп жеткізумен болдық. Міне енді бүгін тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы тойланып жатыр. Осы еліміздің мәртебесі арта берсін, еліміз гүлденіп нығая берсін. Жастарымыз, аға ұрпақтың мынау жолын жалғастырып, табыстың тай қазанын таста берге иншалла. Еліміз нығайып, көркейе берсін. Бай дәулетті, берекелі бірліктегі ел болайық. Тағы да мерекелеріңіз құтты болсын. Сізге алғысым шексіз. Құрметті Қырымбек Ереуұлы, Махамбет Жолдасқарұлы, сіздерге де зор алғысымызды білдіреміз. Көп-көп рахмет, қошеметтеріңіз. Ал барша награда иегелерін тағы да бір шын жүректен құттықтаймыз. Медальдарыңыз, марапаттарыңыз құтты болсын. Енді бір естелік суретке түсіп алсақ. Фото на память. Мынау жаңа мен кіріп жатқанда бір төсбелшікті айтты. Мына өміріңіз толған сыйлық қойып береді. Ол сыйлықты еңбектің арқасында 15 жасында грузчик болып жасадым, онда иығымызға салып вагон-вагон секерді. Содан кейін таксист болып садым, киномеханик болып садым, начальник мастерской болып садым. 25 жыл мен қазір басшы болып тұрмын, сонда 65 жыл жұмыс істеп тұрмын. Әлі жұмыс істеп жүрмін. Соның арқасында мына ел басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев темелұлы, сосын мына Қырымбек Ереуұлы біздің облыстың басшысы ұсынып осындай неге сыйлыққа, қазір осындай сыйлық алып тұрмын. Бәріңізге рахмет, көп жасаңдар, халықтың алдында жақсы жұмыс істеп, халықтың игілігіне бөліңіз. Төкен Танайұлы Қазақстандағы ең жас автобазының директоры болған. Құрметті қауым, осы сәтті пайдалана отыра айтайын деген бір ауыз сөз. Барды бағалайық, жоқты саралайық, тәуемізден айрылмайық, тәуекелден айнымайық. Тәуелсіздіктің тасын өрге мемлекеттің елбасымыздың бастауы мен мемлекетті басшының басшылығы мен өрге сүйрелей берейік. Мереке құтты болсын. Рахмет. Бүгінгі марапат иелерін тағы да құттықтап, құрмет білдірсеңіздер, бұл марапаттың артында өлшеусіз еңбек, табан етін таусылтқан талап пен маңдай тердің әрбір адал тамшы жатыр. Сондықтан адал марапаттарыңыз ұлтымыздың ең ұлық мерекесіндегі тәуелсіздік күндегі марапаттарыңыз құтты болсын. Аплодисменты, дорогие гости! Мы поздравляем всех с государственной наградой. Қадірлі қонағымызды және марапат иелерін құрметпен зал төріне жайғасуға шақырамыз. Марапаттарыңыз құтты болсын. Под ваши бурные овации, друзья! Қадірменді қонақтар, сонымен қатар бүгінгі шарамызға белгілі себептермен қатыса алмай отырған наградталушыларды атап өтсек. Ерен еңбек үшін медалімен Жаудин Талғат Хамитұлы марапатталады, еңбек ардагері, Атырау облысының Құрманғазы ауданы. Құттықтаймыз. Мұхтар Қапиз Мұхтарұлы марапатталады, еңбек ардагері, Атырау облысының Махамбет ауданынан. Шапағат медалімен Байкенова Гулсина Карифжановна марапатталады, облыстық ғылыми әдістемелік халық шығармашылығы жұмысымен мәдени демалыс қызметтерін ұйымдастыру орталығы шығармашылық жанры маманы. Қошеметтеріңіз медаль иегерлеріне міндетті түрде өздеріне тиесілі наградалары жеткізілетін болады. Марапаттарыңыз құтты болсын. Марапатты сахна төрінде алған және белгілі себептермен келе алмаған үш марапат иесінде құттықтап, тағы да естеріңізге сала кетейік, бұл мемлекеттік марапат. Аманат, аманатқа қылдай қиянат жасалмай, марапат иелеріне табысталатын естеріңізге сала кетеміз. Барша марапат иелерін және бүгінгі қадірлі қонақтарды еліміздің ең ұлық мерекесі тәуелсіздік күнімен тағы да құттықтаймыз. Еркіндігім, қасиеттім, қастерлім. Өзің барда, өзегімде жоқ шер мұң. Кеше сенің келбетіңді арманғып, боданда бұғауландық бас келдің. Бабалардың басын тігіп бәйгеге, аналардың жанарына жас бердің. Уа еркіндік, уа азаттық, қош келдің. Уа еркіндік, құның немен өлшенді. Сені көксе боздақтарым өлсөлді. Сенсің менің ең ғажайып өлеңім, ең шуақты, ең шырайлы, ең шерлі. әр таңды сүйіншілеп тұрайын, құдай берген ғұмырымда өлшеулі. Олай болса, салтанатты шарамыздың қатысушыларына арналған концерттік бағдарламамызды назарларыңызға ұсынамыз. Уважаемые гости, мы продолжаем наш праздничный концерт. Ойпаң жерге аласағаш, емесмін жемісі көп тамашағаш, қалғанша жарты жанға мен сенікі, пайдалан шаруаңа жарасалаш. Тамшылап, көзден аққан бұл суық жас, балқытып, қашан ертер жүректі тас, қаламнан жынап аққан қара бояу, жазылып қағазға сен, жұрт қағылбаш. Алашпын! Ар алдында адал ақпын, қасиетке қазақ боп қадағақтым. Өсиетпен өнеге шежіреде, ешкім сырын ашпаған дарабақпын. Қазығын отқа жаққан қағанаттың, жұртында қалып кеткен жамағатпын. Болашақ мен өткенге салауатпын, ал ертеңге, ертеңге аманатпын. Махамбет жолдасым, көрмесін деп жаттан қорлық, азаттық деп атқа қондық, еділім деп еңіредік, жайығым деп қанда төктік. Соның бәрі бостандықтың бодауы, мынау ұлы даланың мұң баспасын қабағын. Бізден қалған ұл қыздың жас төкпесін жанары, біз көрмеген әділеттің заманын келер ұрпақ көрсекен. Олар сақтан саз кешіп, тоқтамай тартып шабарға, қасүлектен туған қатепті қаранар керек. Біздің бұл іске қабырғасын қаусатып, бір-бірінде сөксе де қабағын шытпас ер керек. Біздің біткен бұл іске. Жарқын ұрпағым, азаттықтың таңның астында оянған мұрагерлерім, сендер біз аңсаған ұлы арманның, еркіндіктің ерке құстарсыңдар. Адамзат баласы үшін азаттықтан өткен қастерлі, азаттықтан өткен аяулы ештеңе жоқ. Аңсап жеткен тәуелсіздікті көздің қарашығындай сақта, ұрпағым, ендеше ұрпақтарым, азаттықтың, тәуелсіздіктің тойын бастаңдар. жетеді арманы. Тарихына қарасаң түпсіздіктерің аржаға, қалмақ бенде қағысып, қандас бенде қағысып, өтті талай тарлана. Бір кезде кетіп бірлігі, қожырағанда тірлігі, бас-басына би болып қиратты алтын орданы. Бақ түшіріп басынан алыстап кетті ау арманы. Шүшіптен қауып келер деп, шұбырған ләшкер енер деп, шаңырағыма түнер деп, азаппен тапты таңдары. Сол уақытта елімнің бір пұшпағын жерімнің, бермеймін деп шайқасып өтті талай абданай. Мехнаттың түрін көрсек те, қырлы аштан өлсек те, азапқа қанша көнсек те, ұмытпадық Алланы. Жер 90-да жұлғындық, буырқандық, бұлғындық, жазықсыз жастар шаталып, тағы да қазақ зарлады. Ұлырып кенеттен беріп, алды құрдық көр беріп, орындалды жұртымның санға сүргіткен арманы. Асаулығынан қанының, ардақтылығынан жанының, тәуелсіз ел боп бүгінде, тәуелсіз ел боп бүгінде қазақтың асты. Сахнада Динанур Бейсватындағы Академиялық Қазақ халық аспаптар оркестрі. Оркестрдің көркемдік жетекшісі, бас дирижері Булат Дулдашов. Қошеметтеріңіз. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдық мерейтойына арнайы келген қонақ. Эстрада әншісі, дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері. Қуандық, рақымды қарсы алыңыздар. Ассаламу алейкум баршаңызға. Мереке құтты болсын, қадірлі ағайын. Ел аман жұрт тыныш болсын. Руың қандай дейсің бе, руың қандай? Руымды айтсам көңілің суың қандай? Мен қазақпын, сүйемін әр қазақты. Бір ана мен әкеңден туылғандай. Жүзің қандай дейсің бе, жүзің қандай? Жүзімді айтсам, жүзіңіз бозылғандай. Мен қазақпын, сағынам әр қазақты. Бір әулеттен түлеген қызылдардай. Мен қазақпын, сағынам әр қазақты. Бір әулеттен түлеген қызылдардай. Қандай жүзсің, қандай русың, бәрібір қазақсың ғой, ең әуелі қаны бір. Азатсың ғой, арайланған таңы нұр, озатсың ғой, жайнап тұрған бағы гүл. Бөлінбейтін, шелінбейтін бірге, рулас емес рухтастардың әні бұл. Қайда дейсің бе, шершілдікпен? Жер қорқаған бабам бар, өршіл құқпен. Барсамдағы қайғала ауылына, қарсалдымнан қашанда еншім күткен. Татулықты ту еткен бабам бұрын, бірлігіңді бұзбасын балаң бүгін. Қазақ көрсек руыммен, жүзін немес, алдыменен сұрайық амандығын. Қазақ көрсек руымен, жүзін емес, алдыменен сұрайық амандығын. Қандай жүзсің, қандай русың, бәрібір қазақсың ғой, ең әуелі қаны бір. Азатсың ғой, арайланған таңы нұр, озатсың ғой, жайнап тұрған бағы гүл. Бөлінбейтін, шелінбейтін бірге, рулас емес рухтастардың әні бұл. Қандай русың, бәрібір қазақсың ғой, ең әуелі қаны бір. Азатсың ғой, арайланған таңы нұр, озатсың ғой, жайнап тұрған бағы гүл. Бөлінбейтін, шелінбейтін бірге, рулас емес рухтастардың әні бұл. Қандай жүзсің, қандай русың, бәрібір қазақсың ғой, ең әуелі қаны бір. Азатсың ғой, арайланған таңы нұр, озатсың ғой, жайнап тұрған бағы гүл. Бөлінбейтін, желінбейтін бірге, рулас емес рухтастардың әні бұл. Үлкен рахмет. Мерекеміз құтты болсын, қадірлі ағайын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Тәуелсіздігіміз, бейбітшілігіміз баянды болсын. Баршаңызды шын жүректен құттықтаймын. Және де сіздердің құрметтеріңізге барша осындағы ел азаматтары мен азаматшыларының құрметіне мен қазақпын деген әдемімен тағы өтеміз. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Мереке тағы да құтты болсын. етерем, бұл жалғаннан бақыт таппай өтерем. Желдей жүрік жылқынынбей жалғанда, аламанда ат оздырмай кетерем. Қазақ болып тумағанда нетерем, өкініштен өртенерем өтемен. Қасиетті домбыраны қолға алмай, қоңырынды әуелетпен кетерем. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жанымен қуанса екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Қазақ болып тумағанда нетерем, қалай басқа байрақтарды көтерем. Жеті бірдей қазынамнан айрылып, жеті адамды жаттай алмай кетерем. Қазақ болып тумағанда нетерем, қонақ жайлық жайын білмей кетерем. Қымыз шұбат қазы қарта құртмайсыз, қадыр қашып қарным ашы көтерем. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жанымен қуанса екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ, бір қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жанымен қуанса екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Қазақтың бақыты мен бағына, бар жанымен қуанса екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ, бір қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Жерім менің, сахна төрінде Нұрмұхан Жантөрин атындағы Атырау облыстық филармония әншілері. Жанады Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы Қошербаев Қырымбек Елеуұлының атынан ықылас күлі. Қошемет ағайын, құрметті қонақтар, жасампаздығымызды жаңа белеске көтерген, тереңдігі теңіздей, кеңдігі даласындай, биіктігі аспанның өзімен теңескен ұлық мереке тағы да құтты болсын. Ел аман жұрт тынышта, бейбіт күннің құшағында тәуелсіз Қазақстан болашаққа бүкіл жер бетін бастай бергей. Мира и процветания нашей родине. Благополучие каждой казахстанской семье. Тәуелсіздік тұғырлы мемлекеттігіміз ғұмырлы болсын ағайын. Ұлттың ең ұлық мерекесі құтты болсын. Аман сау болыңыздар.